Мәжіліс депутаттары облыстық кәсіпкерлер палатасында болды. Аймақтағы кәсіпкерлік саласының дамуына жан-жақты қолдау көрсетіп келе жатқан ұжым жұмысымен танысқан халық қалаулылары кәсіпкерлердің ұсыныс пікірінде тыңдады. Біздің облыс республикада алғаш болып кәсіпкерлерге арналған толық форматты кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығын кәсіпкерлер үйін қалыптастыра алды. Бұл өңірде кәсіппен айналысқысы келетін азаматтар үшін тиімді. Бизнесін бастаушылар әр ғимаратты араламай бір жерден кеңес алып іске кірісе алады. Палата қызметкерлерінің жұмысы мен олардың көмегіне жүгінетін тұрғындар туралы білген мәжіліс депутаттары кәсіпкерлікте кездесетін кедергілерді жоюды басты мақсат ету керектігін айтты. Сондай-ақ мемлекет басшысы ұсынған 5 әлеуметтік бастаманың мән маңызы мен негізгі тетіктерін түсіндіретін жиын барысында Ғалымбек Жақсылықов өңірдегі кәсіпкерлікті дамыту бағытындағы қадамдарға тоқталды. Мәселен, өткен жылы 8 қызмет түрі бойынша кәсіпкерлер 2000-нан астам қызметті тегін алса, бір жылда 7327 азаматқа кәсіп ашу жөнінде кеңес берілген. Ал палата кеңесшілерінің көмегімен 372 жобаға қолдау көрсетіліпті. Кездесу барысында кәсіпкерлер өздерін толғандырып жүрген сауалдарын қойып, мәселелерін шешу жолдарын талқыға салды. Сапарымыздың негізгі мақсаты елбасының әлеуметтік осы 5 бастама бойынша елдің арасында ақпарат жүргізу. Ең бастысы елдің халықтың осы бастаманы жақсы қабылдап және соны жүзеге асырудағы өздерінің ықыластарын білдіріп жатыр. Бұл жерде мен айтайын дегенім, әсіресе мынау несиені азайту бойынша және мынау мамандарды даярлау бойынша 20 мың грант қосымша бөлу туралы өте жақсы қабылдап және өйткені біздің ұлтымыз болашақ ұрпақтың білімді болғанын қалайды.